Мемлекет башысы үш елдің премьер-министрін қабылдады. Сондай-ақ бүгін Ресей, Беларусь және Қырғызстанмен сауда-экономикалық байланыстарды саралады. Халықаралық Иннопром Қазақстан өнеркәсіп көрмесіне келген көрші елдердің кәсіпорындарына алғысын айтты. Өнеркәсіп көрмесіне келген ел көп, бірақ көршінің қолдауы бөлек. Президент те соны жете ескеріп жеке қабылдады. Ресей, Беларусь және Қырғызстан премьер-министрлерінің келуі сауда экономикалық қатынастың тығыздығына тағы бір дәлел. В рамках выставки потенциальные партнеры, инвесторы. Көрме аясында әлеуетті серіктестер мен инвесторлар елдеріміздің индустриялық секторының жетістіктерімен жақынырақ танысады. Сондай-ақ өзара тиімді жобаларды іске асыру үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. Еуразиялық одаққа мүше елдердің сыртқы саудасы биыл 13% артқан. Өзара байланыста да өріс бар. Қазақ-қырғыз шекарасында индустриялық сауда логистикалық кешен салынады. Ал Беларусьпен ауыл шаруашылығы техникасы және машина жасау бағытындағы тәжірибе нәтижелі. Бірлескен жобалардың жалпы құны 180 миллион долларға жуықтайды. Іргедегі Ресеймен де іс ілгері. Российские компании стабильно входят в пятерку ключевых инвесторов Республики Казахстан. Ресей компаниялары Қазақстанға тұрақты түрде инвестиция салып отырған 5 негізгі елдің қатарына кіреді. Бүгінде Ресеймен бірлесіп, жалпы соммасы 16,5 миллиард доллар болатын 40 ірі жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ынтымақты одан әрі дамыту керек. Интеграциялық ұйымның игілігін көру үшін экономикалық әлеуетінің мүмкіндігін жіті ескерген жөн. Казахстан считает, что все государства участники Евразийского экономического союза. Казахстан Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің бәрі осы жерде 2015 жылы қол қойылған шартты қатаң сақтап, тек экономикалық интеграция, сауда саттықты дамыту, өзара тауар алмасу бағытында ғана елдеріміздің нарығын ашу мәселелерімен айналысуға тиіс. Ал нарықтың дамуы тасымалға да тікелей байланысты. Сондықтан Иран, Парсы шығанағы және Үндістанға шығу жағын ширату шарт. Бұған солтүстік, оңтүстік транзит дәлізі дөп келеді. Батыс Еуропа, батыс Қытайда қыруар табысқа жол ашатын жоба. Сондай-ақ Транскаспи халықаралық көлік дәлізінің мүмкіндіктері зор. Қысқасы, жету бағыты кеңейген сайын жеткізу жағы да жүйеленеді. Нысаналы ығыл, Жібек жолы. Қазақстан мен Татарстан арасында сауда экономикалық байланыс беки түспек. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев Татарстан раисы Рустам Минихановты қабылдады. Кездесу барысында сауда экономикалық, инвестициялық, аграрлық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайту мәселелерін талқылады. Мемлекет басшысы Қазақстан мен Татарстан арасындағы тауар айналым былтыр 22,5% артып, 597 миллион доллардан асқан тілге тиек етті. Бұл мәртебелі меймандар Иннопром Қазақстан халықаралық көрмесіне келген. Астанада алғаш рет өтіп жатқан өнеркәсіптік көрме Қазақстан, Ресей, Беларусь, Қырғызстан елдерінің бизнесмен билік өкілдері бас қосатын нағыз іскерлік алаңға айналды. Өнеркәсіптік көрмеге әлемнің 20 елінен 300-ден астам кәсіпорынмен компания қатысып жатыр. Олардың арасында металлургия, машина жасау, химия, жеңіл өнеркәсіп, құрылыс индустриясы мен фармацевтика өнімдерінің түр-түрін шығаратын кәсіпорындар бар. Ұсынған өнімдермен оның түрлері де сан алуан. Үкімет басшысының айтуынша, соңғы 5 жылда елдегі өңдеу өнеркәсібінің көлемі 2,5 есе артқан. Машина жасау саласы қарқынды дамуда. Мәселен, өткен жылмен салыстырғанда биыл тікелей инвестиция көлемі рекордтық көрсеткішке жеткен. Осы жылдың 8 айында 100 мыңға жуық көлік жасап шығарған. Сондай-ақ құрылыс материалдары өндірісінің көрсеткіші де көңілден шығады. Настоящее время пул таких проектов. Қазіргі уақытта пулда Таукен, металлургия кешені, машина жасау, мұнай газ химиясы, химия, фармацевтика өнеркәсібі және басқа да салалар бойынша 1000-нан астам жоба бар. Бұл реттен тымақтастықтың негізгі басымдықтары терең өндеу, барынша локализациялау, жаңа өнімдер өндіру және экспорттық әлеует болып айқындалды. Алдағы уақытта Ұлытау облысы мен Новгород облысы арасындағы байланыс беки түспек. Иннопром Қазақстан аясында тараптар ынтымақтастық жол картасына қол қойды. Біздің делегациялар сол Новгородке барып, олар бізге келіп ортақ жобалар қарастырып, соның ішінде инвестиция тартуға жолдарын қарастыру негізгі мақсатымыз. Өнеркәсіп саласындағы жетістіктер мен жаңалықтарды паш ететін көрме елімізде алғаш рет өтіп отыр. Жалпы аумағы ат шаптырым жерде алып жатқан халықаралық шара 3 күнге жалғасады. Қаламқасын Санбай, Наурыз Базаров, Жібек жолы. Солтүстік Қазақстан облысының диқандары астықтың 77% орып болды. Қамбаға 3 миллион тонна бидай жиналды. Десекте өнім көлемі жылдағыдан төмен, бұған жауын шашын себеп. Биыл шаруалар гектарына 10,5 центнерден алып жатыр.
Өңірлік ауыл шаруашылығы басқармасындағылар жиналған өнімнің көбі 3-ші класты бидай деп отыр. Енді диқандар орылған астықты кептірумен айналысу керек. Бұлда ақып қызыл шығын, сондықтан жергілікті билік оған қосымша жанар жағар қарастыруда. Жанармай мемлекет беріп отыр. Арзан бағасымен 250 теңге бір теңгесіне осы қыздық жұмысқа 58-ді 9 мың тонна берілді. Но кептіруге 19-да 7 миллион тонна берді. Соның 1 литрі 250 теңге. Қазіргі уақытта шаруашылықтармен, операторлармен жұмыс жүргізіп, арыздар қабылданып отыр сол жанармайды алуға. Қазақстан Ресейден 70 мың тонна АИ-95 маркалы бензин сатып алмақ. Бастапқыда қос тарап 40 мың тоннаға келіскен еді, бірақ Атыраудағы мұнай өңдеу зауыты күрделі жөндеуге жабылғандықтан тапшылық туындаған. Осылайша еліміздің энергетика министрлігі Ресейден бензин сұрап хат жолдаған, егер екінші тарап ұсынысты мақұлдаса, бұл біздегі АИ-95-тің бағасына әсер етуі мүмкін. Бірақ энергетика вице-министрінің айтуынша, әзірге алаңдауға негіз жоқ. Себебі елде авиациялық жанармайдың 2 айға жететін, АИ-92-нің 1 айдан асатын, ал дизель отының 34 күнге жететін қоры бар. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге дизель отыны арзан бағамен жеткізіліп жатқанын айта кету керек. Ауыл шаруашылық өнім өндірушілерге бөлінген 426 мың тонна, бағасы 250 теңге әрбір өңірлерде, ол 15% жанар жағармай станцияларға қарағанда 15% бағасы төмен. Еліміздің бірқатар аймағында ұн қымбаттады. Әсіресе Қызылорда, Түркістан және Жамбыл облысында баға шарықтап кеткен. Түркістан облысында соңғы 2 аптаның ішінде ұнның бағасы 40%-ға көтерілген. Бір қабы бұған дейін 8 мың теңге болса, енді 13 мың теңгеге дейін жеткен. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру қоры нарықтың 30% ғана қамти алатынын айтады, яғни облыс аумағындағы 30 әлеуметтік дүкенге тұрақты бағамен жеткізілуде. Десе де бұл дүкендер облыс орталығында орналасқан. Бидай солтүстік өңірлерде көбірек өндірілетіндіктен, сол бидай бағасы көтерілсе, ұнның бағасы көтеріледі. Дегенмен біз тұрақтандыру қорына жеткілікті деңгейде бірінші сортты бидай ұнының көлемін сатып алған болатынбыз. Тұрақтандыру қорындағы ұнның көлемі негізі жалпы 100% қамтамасыз етпесе де, облыс халқының 3 айлық қажеттілігінің 30% қамтамасыз ету тапсырмасы бізге берілген. Сол көлемнің аясында біз жұмыс атқарып, сол көлемнің бағасын тұрақтандыруды біз қолға алғанбыз. Қызылордада бірінші сұрыпты ұнның қабына 3000 теңге, ал жоғарғы сұрыптағы ұнның әр қабына 4000 теңге қосылған. Яғни осыдан 10 күн бұрын келесі 170 теңгеден саудаланса, қазір 230-260 теңге аралығында сатылып жатыр. Өңірде бағаны қалып тұстау мақсатында жуырда Қостанай облысынан 1379 тонна ұн жеткізілді. Жалпы тұрақтандыру қорында 3000 тоннадан астам өнім сақталған. Мамандар әзірге тапшылық жоқ деп сендіруде. Осы 42-тің 2-ші 10 күніне бастап, облыста ұн бағасының өсімі пайда болды. Ол негізінен солтүстік өңірлерден бізге жеткізілетін ұнның жаңа көтерме бағасына байланысты соларға тәуелді. Негізі келісім бойынша 128 теңгеден келісілген, енді қазіргі уақытта осы бойынша ұнымызды алып жатырмыз. Ұн бағасына орақ науқанының әсері бар ма? Жиын терімге жауын шашыннан басқа тағы не кедергі келтіруде? Бұл жөнде ауыл шаруашылығының білгірі, мәжіліс депутаты, аграрлық мәселелер комитеті мүшесі Айдарбек Қожаназаровпен сұхбаттасып білетін боламыз. Айдарбек мырза, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Енді бұл сала көптен бері талқыланып келеді. Енді биыл диқандарға оңай болған жоқ. Жаздай құрғақшылық қысты, оны жақсы білеміз. Жауын шашын мәселесі ол да бар. Осы жауын шашын мәселесі ауыл шаруашылығына қанша уақыттан бері келтіре береді? Бұл мәселені айналып өтетін жол жоқ па? Бұл мәселе жолдауда да айтылды. Не істеу керек сонда? Қайтпек керек? Бұл жерде енді бірқатар шаралар керек. Біріншіден біз ауа райының ауысатқан қабылдау керекпіз. Ол енді дүние жүзі болатқан құбылыс. Сондықтан да бұл мысалыға 30-40 жыл бұрын бұндай қиын жылдар бір 10 жылда бір рет, 10 жылда екі рет кездесе,
ол шынымен де тыс бірдің шеттен тыс шығатын бір құбылыс болатын тұғын. Бірақ соңғы жылдары, соңғы 10-15 жылда, осындай қиын жылдар 10 жылда 3-4 рет кездеседі. Сондықтан да біз осыны бірінші қабылдау керекпіз. Біріншіден. Екіншіден, ең үлкен мәселе ол технология мәселесі. Егер де шаруа технологияны бүкілін сақтап, дұрыстап, баптап, дұрыс уақытында егіп, дұрыс уақытында жинайтын болса, онда ауа райының ықпалы ондай қатты болмайтын еді. Егер де технология орында болса, қазіргі біздің шаруалардың көбісі зардап шегіп жатыр ғой ауа райынан. Оның енді әсері бір 2-3 есе кем болатын еді. Технология деп сіз нені меңзеп тұрсыз қазір? Технология деген ол бір қатар зат. Біріншіден ол тұқым, екіншіден ол техника, үшіншіден ол білім, төртіншіден ол кадр мәселесі. Себебі анау технология орнында орынды қолдану да ол адамға байланысты. Сосын жермен жұмыс істеу. Осы бес фактор ең маңызды. Қазір егер қарасаңыз, қазір бізде тұқымның, өзіміздің тұқымдарымыз азғантай, біз барып Ресейден аламыз, Европадан аламыз, техниканы алсақ, қазір бөлініп отқан ақша жеткіліксіз. Біздің енді мен бір сізге мүмкін бір қызық ақпарат айтсам, шаруалардың көбісі 80-ші жылдары қолданған. Иә, ол белгілі. 80-ші жылдары. Әбден тозығы жеткен техника. Оны сваркілеп, клейлеп істемеген жоқ олардың. Үшіншіден, енді бізде технология дейміз ғой. Бізде трансфер технология керек. Біз ауыл шаруашылық ғылымы шынымен де енді дүние жүзінде өте озықты, ең озықты ғылымның бірі болып саналады. Біздіңге қарасақ, әлі ана атамыз еккенде әлі солай егіп жүрміз. Төртінші, енді кадр мәселесі бұл үлкен мәселе. Қазір шығып атқан мамандар, енді олардың сапасы төмен десем, енді ол жақсылап айтқандай болады, оны дым жоқ. Мүлдем білімі жоқ, олар шығат, оны сосын өзіңнің мекемеңе қайтадан барлығын түсіндіріп, бір-екі жылдай оған тағы да инвестиция салу керек. Төртіншісі ол жермен жұмыс істеу. Осы жермен бізде енді шынымен де жұмыс өте төмен жұмысы. Себебі қарасақ қазір егуге болмайтын жерде бізде егіп жатыр. Егу керек заттарды екпейді. Сосын дұрыс тұқым айналымы жоқ. Бұл да технологияның бір. Тұқым айналымы демекші осы ретте бірден екінші сұраққа көрсек, келесі жылға тұқым бар ма бізде? Келесі жыл жағдай қалай болады? Енді биыл жауын шашының кесірінен біраз судың астында қалды деген білеміз. Енді келесі жылға тұқым мәселесі ең үлкен мәселе болады деп санаймын. Себебі мысалға егерде тұқымның бағасы жылдың басында бір 100-120 мыңнан осындай шамасымен 120 мың болатын тұғын, қазір біздің болжауымыз бойынша 200 мыңнан астап баға қойып жатыр ресейліктер қазір. Сондықтан да қазір біздің үкіметімізде барлық құралдары қолында бар. Осы құралдарды қолданса, ол біріншіден Ресейден тұқым алуды жеңілдету, мысалыға НДС-ті бір жылға шегерту. Екіншіден осы тұқым алуға әдейі несие беру. Үшіншіден, және бұл жұмысты қазір жасау керек, қазір кімнің қай шаруада қанша тұқым бар екен, соны продкорпорация арқылы сатып алып, жақсы бағасын беріп, осыны бар. Экспортқа шығармай-ақ өзімізден. Экспортқа шығаруға тиім салдырып осы тұқымдарды. Сосын оны жетіспейтін шаруаларға тасымалдау. Осы жұмыс қазір нақты қазір жасалынады. Қолға алынса, келесі жылы жағдай жақсы. Енді жаман болмайды деп үмітіміз көп. Соңғы сауал, енді биылғы орақ науқан оның бағасына қаншалықты әсер етеді? Соңғы бенефициар бұл халық қой, енді тұтынушы. Сондықтан да халықтың мәселесін айналып өтуіміз дұрыс емес, сондықтан да барлық енді шаруалардың жұмысы, шаруалардың нәтижесі ол халықтың тоқ болуы ғой. Сондықтан да әрине дұрыс айтып жатсыз, шаруаларды айналып кетуге болмайды, халықты айналып кетуге болмайды. Менің ойымша енді ұнның, нанның бағасы қазір көтеріліп жатыр, бірақ бұның себебі паника. Нарықтағы паника болатыр. Жетісті болады ма, үшінші класс бидай болады ма, болмайды ма, әлі белгісіз, әлі науқан біткен жоқ. Сондықтан да үлкен-үлкен дейірмендер кез келген бағамен сатып алып жатырды, себебі үлкен дейірмендерге тоқтауға болмайды. Бірақ біз қазір осы қыркүйектің
аяғында, енді қазанның ортасына дейін бір баланс аламыз. Яғни бұл қолдан жасалған ажиотаж ба сонда? Қолдан жасалған емес, бұл психологиялық ажиотаж. Себебі қазір қарсаңызшы, бүкіл бұқаралық ақпараттарда енді не осы шаруалардың зардап шегуі, бидайдың сапасы болмауы, сондықтан диірмендер оларда енді психологиялық паника. Айдарбек мырза, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Қымбатты көрермен, егін мәселесі, он нан осы жалпы шаруалардың мәселесін мәжіліс депутаты Айдарбек Қожаназаровпен талқылаған едік. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Ақтау теңіз сауда порты қайтадан халықаралық мәртебеге ие болды. Мемлекет басшысы елдің көлік транзиттік әлеуетін дамытуды, қазақстандық теңіз порттарын Каспий теңізіндегі жетекші тораптардың біріне айналдыруды тапсырған. Осыған орай үкімет қаулысы 21 қыркүйекте күшіне енді. Құжатқа сәйкес көлік, ұлттық экономика және қаржы министрліктері тиісті шараларды қабылдаулары тиіс. Өткен 8 айда Ақтау порты арқылы 2,6 миллион тонна жүк ауыстырылып тиелген, соның 142 мың тоннасы астық, сондай ақ 13 мың контейнер қабылдаған. Ақтау порты жылына 12 миллион тонна түрлі жүк өңдеп, 7,5 миллион тоннаға дейін мұнай жөнелте алады. Қазіргі кезде құрғақ жүк қабылдау өткізу айлақтарының қуатын арттыру қолға алынып жатыр. Бірінің түбін тереңдетіп, тағы үшеуін қайта жаңарту жоспарда. Есіңізге сала кетсек, Ақтау теңіз сауда портының халықаралық мәртебесі 2018 жылы алынып тасталған. Сол кезде портты жекешелендіруге қойылған шектеулерді алып тастауға мүмкіндік беру үшін осындай шешім қабылданған. Өзгеде жаңалықтар, ұлттық банк 333 миллиард теңгеге 13 мемлекеттің құнды қағаздарын сатып алды. Бұл бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ақшасы, яғни сізбен біздің зейнетақы жарнамыз. Сонымен қай елден қанша соммаға құнды қағаздарды алдық? Бірінші кезекте ақш тұр. Ұлттық банк бұл елден 200 миллиард 260 миллион 500 мың теңгенің активтерін алған. Одан кейін Оман, Шарджа әмірлігі, Панама, Филиппин, Марокко, Қатар елдерінің құнды қағаздарына 111 миллиард теңге салған. Қалған 20 миллиард тайын Польша, Сауд Арабиясы, Мексика, Венгрия, Индонезия, Румынияға инвестициялағанбыз. Атырауда мұнай кеніші ашық жатыр. Қоршалмаған кеніш жайылымдағы төрткілікке қауіп төндіруде. Аумағы күзетілмейді, арнамызға осылай деп шағымданған ауыл жұрты ен даладағы ес мұнайды белгісі көліктер тасып жатқанын да жеткізді. Ал жергілікті әкімдік бұл нысан жекеменшікке тиесілі деп қысқа қайыруда. Атыраудан Жұлдыз Қайрат сабақтайды. Мынау машина кіріп мұнай ұрлайтын жер. Жердің астында біздің кензатымыз бар ғой. Пайдалы қазбаларымызды осы жерден бәрі. Бәрімізден де определенный адамдар ізманы сайрап отыр, көріп отырсыз. Бұл бейне әлеуметтік желіде әп-сәтте тарап кетті. Ауыл жұрты ашық-шашық жатқан кенішке алаңдаулы, өңделмеген мұнайдың радиациялық қауіпі болуы да мүмкін. Мәселеден жергілікті билік хабардар. Депутаттар болса сол жерге барып, мән-жайды өздері көріп те келген. Жердің иесі осыған дейін пайдаланған ана мұнай қалдықтарын ондай ашық түрде сақтауға болмайды. Оны утилизировать ету керек. Манометр көрсетіп тұрды 45 кг метр квадраттағы. Ол былай айтқанда тікелей ағын адамға тиетін болса, адамды тесіп кету мүмкіндігі бар. Жабайы әдіспен құйып алатын тәсілдерді дайындап қойған. Соған байланысты мына алдын ала болжамымыз осылай болып біздің. Мұнай ұрланып отыруы мүмкін деген болжамға келіп отыр. Масабай кен орны Құлсары қаласынан 40 шақырым жерде жатыр. Жылой ауданы әкімдігі берген мәлімет бойынша 2010 жылы кеніш еме серіктестігіне берілген. Алайда компания былтыр банкрот деп танылған. Қазір энергетика министрлігінің келісім шарты бойынша кен орны Голтенгр Эстата серіктестігіне тиесілі. Келісім шартта олар аукцион арқылы ұтып алды және мемлекеттік бюджетке 809 миллион теңге жаңағы қол қою бонусын төледі. Бұл енді бұл келісім шартта аумақ толықтай жаңағы Голтенгр Эстейт компаниясына тиесілі. Бұрғыланған барлық ұңғымаларды мониторинг жүргізіп және оның артын салдарын болжайды өз қаражатын есебінен жоюға міндетті. Ауыл халқы жауаптылар кен орнындағы кемшіліктерді тез түзесе деп шағымданып отыр. Ал жаңа қожайын кенішті алдағы 25 жыл бойы игеруге рұқсат алған. Қазір онда шамамен 265 мың тоннадан астам мұнай қоры бар екен. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Жібек жолы, Атырау облысынан.
Ұлтия Солытауда кен қазған құтты мекенім атты республикалық ақындар айтысы өтті. Шара Сәтбаев қаласының 50 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Облыс әкімдігінің қолдауымен өткен дүбірлі доданың бас жүлдесі 2 миллион теңге. Толығырақ Айзада Орасқан айтады. Сарықаға саңқылдап жеткен айты серкелері Шыңболат Ілдебаев атындағы кеншілер сарайында екі күн бойы сөз таластырып, Сәтбаев жұрдың қазақтың рухани өнеріне әбден сусындатты. 14 айтыскер өлкенің жетістігін паш етіп, кем кетігінде астарлы әзілмен жеткізе білді. Қазақтың туған күні қашан десе, қалыштың туған күні айтар еді қайын. Айтыс қазақ қауымы үшін ембейгі өнер, рухани азық. Бұл жолыда сан ғасырда құндылығын жоғалтпаған сөз сайысын тамашалаған жұрт қарасы қалым болды. Кіл мұқтылардың сахнадағы шайқасын көзбен көру үшін Шалғайдағы ағайын арнайы келген. Көп мәселелерді қозғалды осы бүгін күндегі финалда. Елдің арасындағы жағдайларды, кеншілердің еңбегі, металлургтардың еңбегі, солардың бәрін қозғады. Бұндай айтыс жиірек болса, кейінгі ұрпағымызға бәріне де пайдалы болады деп ойлаймыз. Аламан айтыстың жүлдесі де қомақты. Өнер көрсеткен 14 ақынға 400 мың теңгеден берілді. Дүлділер бәйгесінде оза шапқан Мейірбек Сұлтанхан бас жүлде 2 миллион теңгені жеңіп алды. Ең бастысы қуанғаным осында 2 күн бойы ентелеген халық ақынға деген ыстық ықылас білдіретін ағайынның қошеметін көріп, қазақтың ұлттық өнері қазақтарды мың жасайды деп сенімді айта аламыз. Жезді аймақтың жетістігі көп болсын, жаңа облыстың сүйінші жаңалықтары көп болсын. Айшолпан қызымызға. Көрермен көзайымына айналған айтыскерлер үшін де арнайы сыйлықтар тағайындалды. Абайлық Айшолпан Тілеутайға Шыңболат Ділдебаев атындағы жүлде берілсе, Кәкімбек Салықов атындағы сыйды батыстың шайыры Мұрадым Мирланов иеленді. Айзада Орасхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау. Заманына қарай маманы. Астанада халықаралық журналистика мектебі ашылды. Медиа оқыту орталығы Мақсұт Нәрікбаев университетінде орналасқан. Бәсекеге қабілетті мамандар даярлауға президент телерадио кешені ықпал етуде. Оның бас директоры Раушан Қажыбаева келешек әріптестеріміз әмбебап болу үшін кадр әзірлеуді бүгіннен бастау керек дейді. Биыл журналистиканы таңдаған талапкерлердің жолы болды. Бұнда тек сала тарихын сабақтамайды, әу бастан әлемдік озық әдістерге баулиды. Мен ойымша сол бұрынғы да шаблонда тұрды. Біз конспекті жазамыз, мақала, философия сияқты сабақтарды оқимыз деп ойлағам. Бірақ шын мәнінде мұнда келгенде мен таңғалдым. Өйткені біз бірінші күннен бастап біз кино түсірдік, видео, мақала жаздық, практикалық тұрғыда интерактивті бізде сабақтар өте бастады. Журналистика қоғамның күре тамыры. Ол үнемі ізденіс пен табандылықты талап етеді. Демек, жалықпай жазу керек. Бірақ сылдыр сөзді сапырып емес, саралап әрі салмақтай білсең пайдаң сол. Сондықтан журналистің жазу машығын қалыптастыру мұндағы басты талап. Мақпал да соған дағдыланып жүр. Қазіргі таңда біз енді 4 long read жазамыз бір семестр ішінде. Бұл бізге үлкен тәжірибе береді. Сонымен қатар біз тек қана жазумен емес, сөйлеу мәнері деген сияқты speech writing, фотожурналистика, видеомонтаждау сияқты сабақтарды да өтіп жатырмыз. Халықаралық журналистика мектебі студенттерге үлкен мүмкіндіктер мекені. Себебі сабақ 70% ағылшын, 30% қазақ және орыс тілдерінде өтеді. Оқу бағдарламалары Колумбия, Беркли, Принстон және Лондон қалалық университеттері қолданатын әлемдік тәжірибеге негізделген. Қайырлы күн. Мақсұт Нәрікбаев университетінің қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Альмира Миров және Ақпаян Самғатқызы. Добрый день. Перейдем к главным новостям дня. Дәріс берушілерде тиісінше дүниежүзіндегі беделді жоғары оқу орындарының түлектері. Олар дата журналистика, медиа технология, медиа этика және құқық негіздері, халықаралық қатынастар тіпті геосаясатқа дейін үйретеді. Мен халықаралық журналистика мектебінде digital editing сабағын өткізем. Бұл сабақтың мақсаты негізінде болашақ журналистерді әмбебап маман қылдыру, яғни журналистер өзінің түсірген материалдарын өңдей алатындай, монтаждай алатындай қабілет беруге үйретеміз. Халықаралық мектептің алғашқы оқу жылына 20 студент қабылданды. Жастардың барлығы президент телерадио кешені мен Дара президенттік бастамалар қорының грантымен оқиды. Оқу ұзақтығы 3 жыл. Коммуникация,
Это очень важный навык. Коммуникация была самаңызды. Коммуникациясыз еш жерде жетістікке жет алмайсыз. Сондықтан біз соны үйретеміз. Сосын ақпараттың түпкі дерек көзін табуда өзекті. Өйткені бұған тек журналистер емес, барлық мекеме мұқтаж. Ақпарат іздеу және оның тексерілгеніне көз жеткізу үлкен еңбек, тағы талдау деген қабілет бар. Ақыры ұсына білу өнері. Міне, соны меңгергендер далада қалмайды. Алған білімді аламанда сынауда қажет. Сондықтан студенттер Жібек жолы телеарнасы, Қазақпарат ақпараттық агенттігі және деректі фильмдер орталығынан тәжірибеден өтеді. Нысаналы ғыл, Әнуар Әбілда, Жібек жолы. Семейде биыл футболға айтарлықтай көңіл бөлініп келеді. Қайта жасақталған жергілікті Елімай командасы қазір бірінші лигада өнер көрсетіп, өз ойынның өрнегімен көпшілік көңілінен шығуда. Балалар футболда назардан тыс қалып жатқан жоқ. Freedom Broker компаниясы қаржылай көмек көрсетіп, қаладағы Спартак стадионы маңынан жасөспірімдерге жаңа футбол алаңын салып берді. Қазір семейлік Елімай командасы бірінші лиганың көшін бастап тұр. 24-ші тур аясында өз алаңында Хан Тенгриді қабылдады. Тартыс өткен ойында алаң қожайындары 2-1 есебімен жеңіске жетті. Осыдан кейін 62 ұпай жинаған семейліктер Премьер Лигаға жолдама алды. Ойында тамашалауға қала тұрғындарымен бірге аймақ басшылары да келді. Футбол біз семей үшін ол өте маңызды спорттың бір түрі. Ең біріншіден ол спорт, екіншіден ол әлеуметтік аспект деп ойлаймын. Себебі өзіңіз көріп отырсыз, қаншама халық келіп отыр. Семей қазақ футболының отаны. Тура осыдан 110 жыл бұрын Қазақ таласындағы алғаш футбол командасы осы семейде құрылды. Бүгінгі шарада айтулы датаға орай қаладағы футбол ардагерлері мен жанкүйерлері марапатталды. Командаға біздің қалаға сондай спонсор ретінде көрсетіп отырған Freedom компаниясына көптен көп алғыс білдіреміз. Осы балаларымызға жаңадан алаң салып берді, доп ойнайтын осы стадионның ар жағында. Одан кейін мынау өздеріңіз көресіздер, мына таблоны жаңартып берді. Алдарында тағы жақсылық семей футболына істейміз деп жатыр. Сол компанияға, солардың басшыларына Тимур Тұрловқа үлкен алғыс. Абай облысының футболына үлкен демеушілік көрсетіп жатқан Freedom Broker компаниясы дәл осы күні жеткіншектерге арналған футбол алаңын сыйға тартты. Ең алдымен Freedom Broker компаниясына, атап айтқанда Тимур Русланұлына алғыс айтамын. Абай облысындағы футболдың, оның ішінде балалар футболын дамытуға жан-жақты көмек көрсетіп жатыр. Тимур Тұрловтың еліміздегі барлық балалар футболын қалай қолдайтынын білемін. Енді жеткіншектер жақсы нәтиже көрсетіп, футболымыз жаңа деңгейге көтеріледі деген сенімдемін. Балаларға арналған бұл алаңда әртүрлі жастағы балалар мен кәсіпқой футболшылар жаттығуларын өткізе алады. Сондай-ақ футбол жанкүйерлеріне де есік ашық. Себебі қазір қалада бұқаралық футбол дамып келеді. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы, Семей.